Өзге ақпарат. Алматыда COVID-19-ға қарсы іс-қимыл шаралар аясында төсек санын арттырып, қуаттылықты күшейту жалғасып жатыр. Бұл ретте 300 төсек орынға арналған екінші модульдік жұқпалы аурулар ауруханасының құрылысы басталды. Оның ішінде 30 төсек жансақтау бөліміне арналған. Қала әкімі Бақытжан Сағынтаев құрылыстың басталуына өзі қатысып, алғашқы іргетасын қалады. Медициналық мекеме, газ жүйесімен, сондай-ақ компьютерлік томография, ультрадыбыстық зерттеу және рентген аппараттарымен қамтамасыз етілмек. Госпиталь толығымен цифрлық негізде, яғни тексеру байланыссыз әдіспен, бақылау бейне байланыс арқылы жүргізіледі. Автоматтандырылған жүйе науқастың жағдайын жедел бақылауға, сондай-ақ жасыл және қызыл аймақтар бойынша қызметкерлердің қозғалысын бақылауға мүмкіндік береді.